Маңғыстау өңірінде жастар жылында 100 шара өтеді. Аймақта арнайы жол картасы жасақталды. Жастар саясаты басқармасы өкілдерінің айтуынша басты оқиғаның бірі жазда өтеді. Каспий саммитінің бір жылдығы қарсаңында Каспий теңізінің маңында орналасқан елдердің жастары жастар достығы форумында бас қосады. Тағы бір ауқымды халықаралық шара мамыр айына жоспарланған. Ол кезде әлемнің әр түкпірінен келген жеңіл атлеттер Ақтау марафонын жарысына қатысады. Кейін бұл спорттық шараны дәстүрге айналдыру жоспарланып отыр. Бұдан өзге ұлы даланың жеті қыры өз тарихында танып біл атты экспедициялар ұйымдастырылмақ. Ең үлкен шара осы қаңтар айында біздер мына жастар жылының ашылуын жасаймыз. Форум ретінде осы қаңтар айының соңына жоспарланған бірінші Астана қаласында республикалық форум болады. Одан кейін біз мына өңірде сол делегаттардың қатысуымен осы форумды өткіземіз. Жалпы жастар жылында не істейміз, қандай біздің мақсатымыз, қандай сол форумда айтылып талқыланады.